Уәдеткендері еуропалық стандарт, ал салғандары Лашық облыс әкімі Құмар Ақсақалов трасса бойында орын тепкен қызмет көрсету нысандарын қатаң сынға алды. Жолдағы ғимараттарды қалыпқа келтіруді өңір жетекшісі бірнеше жыл бұрын тапсырған еді. Алайда аудан әкімдері мен Қазавтожол шаруаны бір-біріне сілтеп қана отыр. Күрмеуі күрделі мәселе әкімдік отырысында қаралды. Жиында жөнделген жолдың сапасының ақсап тұрғаны да айтылды. Жұмыс неліктен бақылауға алынбаған, бұған кім жауапты? Келесі бейнематериалдан білесіздер. Жиын кадрлық ауыс-түйістен басталды. Облыс әкімі кәсіпкерлер палатасының жаңа басшысын таныстырды. Бұл лауазымға Әлібек Әшметов тағайындалды. Ал ауыл шаруашылығы мен жер қатынастары басқармасына енді Мейрам Мендібай жетекшілік етеді. Азамат 2018 жылға дейін біздің өңірде еңбектенген. Құмар Ақсақалов әріптестеріне жаңа қызметтерінде сәттілік тілеп, күн тәртібіндегі мәселеге көшті. Аймақтағы жолдардың жалпы ұзындығы 9000 шақырымды құрайды. 69%-ның жағдайы көңіл көншітерлік. Көрсеткішті арттыру үшін 2020 жылы 148 жоба жүзеге асырылып, 850 километр қалыпқа келтірілді. Оның 36-сында күрделі, 160 шақырымында орташа, 292 километрінде ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Аталған мақсатқа 27 миллиард теңге бағытталған. Осылайша сапасы нормаға сай келетін жолдардың үлесі 4%-ға артты. Шаруа биыл жалғасын таппақ. В текущем году утвержден бюджет в сумме 24,5 миллиарда тенге. Биыл жол сапасын жақсарту үшін 24,5 миллиард тенге бөлінді. Жөндеу жұмыстары шамамен 760 километр аралықта жүргізілмек. Оның ішінде 41 елді мекеннің жалпы ұзындығы 168 километр ауылішілік жолдар қалыпқа келтіріледі. Бүгінде басқарма мен мердігерлер арасында 21 келісімшарт жасалды. Бір нысан бойынша конкурс созылып кетті. Істі атқаруға аз уақыт қалғандықтан қаржыны басқа бағытқа жұмсаймыз. Атап айтсақ, әбден тозып аққайыңдықтарды мезі қылған Смирнова қиялы аралығында күрделі жөндеу жүргізілуде. Саумалкөл мен Новоишимканы байланыстыратын жолда салынады биыл. Жоспар ауыз толтырып айтарлықтай, бірақ жұмыс көлемінің көптігінен оның сапалы атқарылуы маңыздырақ. Бұл жағы бізде ақсап тұр. Өткен жылы жергілікті әкімдік ұлттық сапа орталығымен 39 миллион теңгеге келісімшарт жасасыпты. Бұл қаражатқа мамандар өңірде жүргізіліп жатқан жол жөндеу жұмыстарының тең жартысын тексеруге міндеттелген. Нәтижесінде екі жоба бойынша тәмамдалған іс қабылдан бапты, себебі жол нормаға сай келмейді. Автомобильные дороги Тимирязева-Ақсуат. Тимирязева-Ақсуат аралығын жөндеуге бөлінген 160 миллион теңге бюджетке қайтарылды. Кішкенекөл-Телжан, Мортық бағытындағы су өткізгіш құбырды қолданысқа енгізілген жоқ. Қазынаға 10 миллион теңге аударылды. Бүгінде мердігерге қатысты сот процедуралары жүргізілуде. Компанияларды қара тізімге енгізу көзделген. Үстіміздегі жылы ұлттық сапаға бейінді басқарма 19 миллион теңге бөліпті. Жуырда тағы 20 миллионның келісім шарты жасалмақ. Мамандар жыл басынан облыстық маңызы бар жолдарға шығып, 13 учаскені тексерген. Алынған 40 сынаманың 17-сі нормаға мүлдем сай келмейді. Яғни мердігерлер істі жүрдім бардым атқарып, жауапсыздық танытқан. Енді компаниялар олқылықтарды жоюға міндеттеліп отыр. Өкініштісі сол, мұндай техникалық қадағалауды мамандар тек толық қалыпқа келтіріліп жатқан жолдарда ғана жүргізуде. Ал орташа жөндеу жұмыстарының сапасы назардан тыс қалып жатыр. Норма законодательства она позволяет. Заң бойынша орташа жөндеу жұмыстарына техникалық қадағалау мамандарын тарту міндет емес, бірақ бұл шаруаға бюджеттен миллиондаған, тіпті миллиардтаған ақша бөлінеді. Кейін сол қыруар қаржыға жасалған жолдың сапалы болатынына сенім бар ма? Бұл жағын бейінді басқарма мен аудан әкімдері өз қолдарына алуы қажет. Ұлттық сапа орталығымен келісімшарт жасасып, қомақты қаражат бөлінетін жол жөндеу жұмыстарының барысын бақылау керек. Қалыпқа келтірілген асфальтты әп-сәтте бұзатын тағы бір фактор жүк көліктері. Астықты таситын ауыр машиналарға байланысты норма бар. Темір тұлпардың бір осіне түсетін салмақ 8 тоннадан аспауы тиіс. Бірақ оған пысқырмайтындар да кездесіп жатады. Ортақ ережеге бағынбайтындардың барлығын бірдей анықтау физикалық тұрғыда мүмкін емес. Сондықтан алдағы уақытта жаңа электрондық жүйе іске қосылмақ. Отслеживать и сразу взвешивать. Жүк көлігінің салмағын өлшейтін арнайы электрондық таразылар орнатылады, әрі бейнебақылау камералары іске қосылады. Ал жол сапар қағазы арқылы жүргіншінің қайдан шығып, қайда жол тартқандығын көруге болады. Осылайша құқық бұзушыларды тез арада анықтаймыз. Тың жүйе көп күттірмей өз нәтижесін береді. Ауыр жүк көліктерінің жүргізушілерін тәртіпке келтіретін әдіс табылды. Ендігі кезек кәсіпкерлерде. Өңірде трасса бойында қызмет көрсететін бизнесмендердің мәселесі талай мәрте көтерілді. Айтқанмен өзгеріп жатқаны шамалы. Бүгінде жолда орын тепкен 49 нысанның жағдайы мүшкіл. Қазавтожол компаниясы іскер жандармен тілдесіпті. Айтуларынша жөндеуді жүргізетін қаражаттары жоқ. Пандемияның салдары. Понастроили этих хибар. Трасса бойында дәмхана емес, лашық үйлерді қаптатып қойған, бірнеше әжетхана қойғандармен мақтанады. Бұл талапқа мүлдем сай келмейді. Кәсіпкерлермен жұмысты күшейтіңіздер. Бүгін ақша жоқ десе, ертең тағы бір сылтау ойлап табады. Нысан ішіне кірсең, антисанитария.
Трасса бойындағы 10 нысан қаңырап бос тұр, жетеуіне қайта жан бітіруге болады, ал үшеуі жөндеуге жарамсыз сүріп тастау керек. Алайда шаруаны өз мойындарына не қазавты жол, не аудандық әкімдік алғысы келмей, қостарап бір-біріне сілтеп қана отыр. Помещение когда-то там понадавали направо-налево. Кезінде нысандарды оңды-солды тарата бергенсіздер, енді қол қусырып отырсыздар. Ғимараттарды қалыпқа келтірмейтін болса, қайтарып алу керек. Басқа бизнесмендерге берсеңіздер, шарттарын анық жазуға жет. 2 жыл бұрын Мағжан Жұмабаев ауданының кәсіпкері әдемі суреттерін көрсетіп, эростандартқа сай нысан саламыз деп кетті. Нәтижесінде тұрғызғаны сарай, еш талапқа жауап бермейді. Жерді беруін беріп, қайтара алмай жүр. Қазавтожол ұлттық компаниясының жергілікті филиалына кішкене көл Дәуіт аралығына қатысты да сын айтылды. Вопрос номер один должен был быть. Это строительство дороги. Бұл сіздердің күн тәртібіңіздегі нөмір бірінші сұрақ болуы тиіс. Дәуітке дейін жол салынды, ал кішкене көлге дейін 50 шақырым қалып қойды. Есесіне Петропавлдағы көпірді жөндеуге кірістіңіздер. Қаражатты жұмыстың маңыздылығына қарай бөлу керек еді. Ауылдағы ағайын әбден қиналып бітті. Ал Қазавтожол болса, кішкене көлге дейін аралықты жөндеуге жобалық сметалық құжаттаманы енді әзірлеуде. Жұмысқа келесі жылы кіріспекші. Аймақ басшысы Құмар Ақсақалов жоспарды қайта қарастыруды тапсырды. Петропавлдағы көпір шаруасын сәл кідіртіп, күш пен қаржыны кішкене көл жолына жұмсауға жеттігін айтты. Қажет болса, министрлікке шығып жағдайды түсіндіру керек. Эльмира Сыдуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.